Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін 4-ші сыныптың математикасының 39-ші сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қорытындылау. Бірінші есеп, тік бұрышты параллелепипедтің көлемін табу формуласын қалай құрастыруға және пайдалануға болатынын білемін. Тік бұрышты параллелепипедтің өлшемдерінің әріптік белгіленуін жаз. Көлемді табуға арналған формуланы жаз. Фигураның көлемін есепте. Бұл жерде бізде қабырғаларын беріп тұр. Соған байланысты кестені толтырып алайық. А тең болады 12-ге дейіне, ол ұзындығы болып есептелінеді. А тең 12 сантиметрге. В тең болады 6 сантиметрге. С тең болады 5 сантиметрге. Енді көлемнің формуласын жасайық. Көлемді табатын формула А көбейту В көбейту С. Осы бойынша есептейміз. А-ның орнына 12 сантиметр, В-ның орнына 6 сантиметр, С-ның орнына 5 сантиметрді қойып есептейміз. Сонда тең болады 360 сантиметр куб болады. Мына бетке жазып қояйық. 360 сантиметр куб. Келесі есебіміз. Есеп шығарған кезде шамалардың ұзындығы, ені, биіктігі және көлемі арасындағы тәуелділік туралы білімімді қолданамын. Қораптың көлемі 270 дециметр кубқа тең. Қораптың ұзындығы 10 дециметр, ені 9 дециметр екендігі белгілі, биіктігі нешеге тең. Берілгенін жазып алайық. Ұзындығы 10 дециметр. Мынаусы 10 дециметр. Мынау 9 дециметр. Ал мына жері белгісіз. Осы жерді табу керек. Бірақ бізде көлемі белгілі. Көлемі 270 дециметр кубқа тең. Енді бірінші көлемнің формуласын білеміз, соған байланысты жазып алайық. Көлемнің орнында 270 тұр. 270 тең. А-ның орнында 10. В-ның орнында 9. Ал мына жердегісі белгісіз. Енді теңдеу сияқты қылып шығарамыз. 10-ды 9-ға көбейтеміз. 90. 90-сы. Сыны табу үшін 270-ті бөлемін 90-ға. Сонда сымыз тең болады 3-ке. 3 дециметр болып есептелінеді. 3 дециметр. Келесі есепті шығарайық. Құрама фигуралардың ауданын қалай табуға болатынына талдау жасай аламын. Фигураның ауданын әртүрлі тәсілмен есепте дейді. Біз білеміз де фигураның ауданы дегеніміз не екендігін. Ол екі қабырғасын бір-біріне көбейткендегіге тең болады. Енді біз екі түрлі жолмен шығару керекпіз. Ол дегеніміз бірінші тік төртбұрышты былай бөліп аламыз деген сөз. Ал екіншісінде былай бөліп алып шығарамыз деген сөз. Біз бірінші, мына жаңағы бірінші бөліп алғанымызға байланысты шығарайық. Олай болса, мынау С1 болады, мынау С2 болады. Жалпыны тауып алу үшін жеке-жеке тауып, одан кейін барып бір-біріне қосып жібереміз. Бірінші С1-ді табайық. С1-ді табу үшін мына жерде қараңыздар. С1-де ұзындығы 8 метр. Оны жазып аламыз. 8 метр. Енін жазып алу үшін 2-ге 3-ті қоса саламыз. Сонда ені шығады. Мынау жалпы ені болып есептелінеді. Сонда ол 5 метр. Көбейтемін 5 метр. Тең сонда 40 метр квадрат болады. Келесі С2-ні табамыз. С2-ні табу үшін оның ұзындығы да ені де белгілі. Ені 2 метр, а ұзындығы 3 метр. Сонда 3 метрге көбейтемін 2 метрді, тең 6 метр квадрат. Жалпы саны табу үшін 40 метр квадратқа көбейте қосамын 6 метр квадратты. Сонда тең 46
метр квадрат болып есептеледі. Енді екінші тәсіл арқылы шығарайық. Ол үшін мен суретті өшіріп тастаймын да, тағы бір басқа бөліктерге бөліп шығарамын. Ол дегеніміз жаңағы мен айтқандай, мынадай бір бөлікке бөліп, мынасы бір болады, мынасы екі болады. Осылай біз сыбырды тауып алайық. Сыбырды табу үшін ұзындығы 8 метр, ені 2 метр, я? Екеуін көбейтсек 16 метр квадрат. Сы екіні табатын болсақ, ұзындығы 10 метр, ені 3 метр. Сонда тең болады 30 метр квадрат. Жалпы сыны табу үшін 16 метр квадратқа қосамын 30 метр квадратты. Сонда тең 46 метр квадрат болып шыға келеді екен. Келесі есепті шығарайық. Көлемді табуға есеп құрастыра аламын. Көлемді табуға арналған есептер құрастыр және шығар. Өзіміз ойымыздан бір кез келген суретті салайық. Мысалы, мынадай бір параллелепипед салдық, иә. Осының ұзындығы 10 сантиметр, мына жердегі ұзындығы да 10, ұзындығы емес, ені 10 сантиметр. Ал мына жердегі ені 2 сантиметр болып есептелінсін. Сонда А 10-ға тең, В 10-ға тең, С 2-ге тең көлемді табамыз. Көлемді табу үшін үшеуін бір-біріне көбейтеміз. 10 сантиметр, көбейту 10 сантиметр, көбейту 2 сантиметр тең болады. Сонда 200 сантиметр кубқа. Келесі есепті шығарайын. Есептердің шығарылуының дұрыстығын тексере аламын. Тексер, кесте дұрыс толтырылған ба, қатесін түзе. Ол үшін жеке-жеке есептеу керек бізе. 9-ға 5-ті көбейтемін 45, 45-ті 2-ке көбейтемін 90. Бұл дұрыс, жазып қояйық. 9 көбейту 5, көбейту 2 тең 90 сантиметр, бірақ бір жерінде қатесі бар. Ол әрине кубы қалып кеткен. Куб болу керек көлемде. Келесі көлемді есептеп көрейік. 10-ға көбейтеміз 5-ті, көбейтеміз 4-ті. Тең бұл 20 емес, бұл 200 болады. Себебі 5-ке 4-ті көбейткенде 20, 20-ға 10-ды көбейтемін, 200 метр куб болады. Сонда мынау 200 болады. Сонымен оқушылар, біздің бүгінгі 39-шы сабағымыз аяқталды. Сіздерге ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар, каналыма тіркелуді де ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.